жексенбі таңғы сағат 7 және күн райы да сәл қоңыр салқын. Соған қарамастан мына Астана төріндегі триатлон паркке қазір мыңдаған адам ағылып жатыр. Өйткені бұл жерде 2018 жылдың айронмені, қазақшаға тікелей аударғанда темір адамы анықталады. Ал бұл атаққа лайық болу үшін бойда нендей қабілет болу керек және жалпы өзі қандай спорт екенін алдағы үмітті толығырақ айтамыз. Армысыз? Сен нағыз темір адамсың. Осы бірақ ауыз сөзге лайық болу үшін әлемдегі миллиондаған адам жыл сайын небір азапқа шыдауға дайын. Яғни бірнеше шақырым суда жүзеді, ондаған шақырымды велосипедпен бағындырады және тағы соншалық аралықта жүгіріп өтуі керек. Бұнда мәреге бірінші жету міндетті емес, жай әупірімдеп жүріп жеткеніңнің өзі үлкен жеңіс. Соған сәйкес ол айронмен немесе қазақша темір адам атанады. Міне, осындай бір жағынан аса қызықты, басқа жағынан тым күрделі жарысты қабылдау құрметі биыл біздің Астанаға бұйырды. Өйткені елорданың 20 жылдығына ұйымдастырушылар осындай ерекше тарту жасауды жөн көріпті. Жарайды, жарыстың өзіне оралайық. Қала қалың ұйқыда жатқан шақта Астана төріндегі триатлон паркке мыңдаған адам жиналды. Оның 1300-і жарысқа қатысушылар. Негізі байрақты бәсекенің өту өтпеуі соңғы күнге дейін сұрақ күйінде болған. Себебі көпшілікті ең алдымен судың температурасы алаңдатты. Бірақ сәтін салып дәл сол күні Есіл өзеніндегі сынап бағанасы 10 градустан жоғарыны көрсетті. Сөйтіп мәреге жиналған мыңнан аса адам таласа тармаса суға күмп берді. На сегодняшний день температура воды уже 17 градусов. Судың температурасы қазір 17 градусты көрсетіп тұр. Бұл байрақты бәсекен өткізуге өте қолайлы жағдай. Негізі айронның жарыстары тек ашық аспан астында және кезгелген ауарайында өтуі керек. Ал оған қатысушылар барлығына шыдап бағуға міндетті. Жарыстың негізгі ерекшелігі де осында. Дүбірлі дода Астанадағы қос көпірдің аралығынан басталды. Яғни спортшылар бір бағытта бір шақырым және қарсы бағытта тағы бір шақырымды жүзіп өтеді. Кейін жарыстың келесі кезеңдеріне кіріседі. Жүзуден кейінгі кезеңдер бұл вело жарыс пен жаяу жүгіру. Жалпы Астанадағы бәсекенің ресми атауы Ironman 70.3. Яғни спортшылар 70.3 мильді немесе 113 шақырымды бағындыру керек. Оның 2 шақырымы жүзу екенін айттық. Одан кейін 90 шақырымдық вело жарыс пен 21 шақырымдық жүгіріс бар. Негізі бұл қашықтықтарды жекелей бағындырудың өзі үлкен азап. Ал оларды бір күнде және бірінен соң бірін орындау одан асқан азап. Бірақ соған қарамастан жарысқа қатысушылар саны жыл санап артып келеді. В мире спорта самое массовое, самое масштабное мероприятие. Бұл спорт әлеміндегі қатысушылар саны жағынан ең ауқымды жарыстардың бірі. Жыл сайын 40-тан аса елде, осыған ұқсас 200-ге жуық сайыс өтеді. Ал оған қатысушылардың саны 1,5 миллионнан асып жығылады. Яғни, әр жарысқа орта есеппен 3000 адам қатысады деген сөз. Биыл Астанада ұйымдастырып отырған додаға 1300-ге тарта қатысушы жиналды. Оның 700-і өзіміздің жерлестері. Бұл өте керемет көрсеткіш. Өткен жылдардағы дәл осындай бәсекеге бас аяғы 250 спортшы қатысатын. Яғни Қазақстанда темір адам болғысы келетіндер жыл санап еселеп артып жатыр деген сөз. Әрине, бұның басым бөлігі әуесқой спортшылар. Соның өзінде Бұқараның бұл бағытқа бет бұрғаны қуантады. Ә
Айта кету керек, Айронмен жарыстарына 18 жасқа толмаған спортшылар жіберілмейді. Өйткені жасөспірімдер түгілі кәсіпқой ересектердің өзі сайыс бағдарламасына шыдас бере алмайды. Орта жолдан сағы сынып жарыстан шығып қалып жатқандарды жиі көрдік. Ал намысқа тырысып өзіне физикалық та психологиялық та мотивация бере алғандар қандай мақтауға болсын лайықты. Негізі жарыс бағдарламасына қарап кәдімгі триатлоннан айронменнің не айырмашылығы бар деуіңіз мүмкін. Алғашқысы олимпиадалық спорт түрі, ал айронмен көбіне коммерциялық жарыс саналады. Бұдан бөлек айронмендегі жарыстың талабы ұйымдастырушылардың қалауы не қиялына қарай әртүрлі болуы мүмкін. Яғни спортшылар таулы аумақта да, жазықтықта да, шөлейтте де сайыса береді. Қашықтықтарда әр қалай қойылады. Басты мақсат адамның барлық физикалық мүмкіндігін сынға салатындай барынша қатаң жағдай жасау. So as of now, since we had our first meeting back, Ironman жарыстары тек қатысушыларға ғана емес, көрермендерге де ерекше әсер сыйлайды. Осы мақсатта біз жарысты барынша креативті және шоу үлгісінде жасауға тырысамыз. Жыл сайын әлемнің түкпір-түкпірінде осы тектес 200 жарыс өтеді. Оның ішінде кәсіпқойлар арасындағы, әуесқойлар арасындағы бәсекелер бөлек ұйымдастырылады. Әсіресе Астанада болған доданы ерекше атап өткім келеді. Өйткені бұл қала өзінің суық климатымен және ұлттық менталитетімен үнемі бөлек тұрады. Елде спортқа, оның ішінде дәл осы айронмен мен триатлонға қатты көңіл бөлінетіндігі қуантады. Астанадағы бәсекені енді жұрт көпке дейін ұмыта қоймасы анық. Өйткені биыл елорданың 20 жылдығы мен айронмен жарысының 40 жылдығы тұспа-тұс келіпті. Сондықтан ұйымдастырушылар кәсіпқойлар арасындағы әлемдік додадан кем түспейтін деңгейде жарыс өткізді. Кәсіпқойлар демекші, Астанада өткен халықаралық жарыс әуесқойлар арасында болды. Яғни бұнда ниет танытқан кез келген адам қатысуға мүмкіндік алды. Ал кәсіпқойлар арасындағы жарыс бұдан да күрделі, сәйкесінше бұдан да тартысты өтеді. Жергілікті тұрғындар алдағы жылдары сондай классикалық бәсекенің де куәгері болып қалуы мүмкін. Мы в течение первых 2-3 лет проведем гонки на определенном. Біз 1-2 жыл көлемінде осындай әуесқойлар арасындағы жарысты өткіземіз. Негізгі мақсатымыз бұл спортқа көбірек жерлестерімізді тарту. Әсіресе кәсіпқой деңгейде әлем мықтыларына бәсекелес болатын спортшылар шығару мақсаты тұр. Осылай бірте-бірте классикалық айронменді ұйымдастырар деңгейге де жетеміз. Менің ойымша, бұл жоспар шамамен 2021-2022 жылдары орындалады. Тіпті қажет болса, инфрақұрылымды соған лайық жетілдіруге де дайынбыз. Негізі Астанадағы триатлон паркі көптеген халықаралық талаптарға сай, және соның арқасында жергілікті тұрғындар мен қала қонақтары осындай жарыстың куәсі болды. Айронменге қажетті инфрақұрылым кемінде 3 мәселені бір шешеді. Өйткені осындай триатлон парктер жүзем дегендерге де, жүгірем дегендерге де, велошабандоз болам дегендерге де өте қолайлы. Сондықтан аталған бағытта инфрақұрылымды жетілдіруден халықтың да, үкіметтің де ұтары көп. Қалай болғанда да, Астанадағы дода халыққа керемет спорт мерекесін сыйлады. Ал 40-тан аса елден келген қатысушылар үшін Қазақстанмен танысып, ел имиджін қалыптастыруға мүмкіндік берді. Жалпы елорданың мерейтойына арналған осындай 600-ге жуық шара бар екен. Сондықтан жергілікті жұртты алдағы уақытта бұдан да ауқымды және ерекше форматтағы жарыстар күтеді.